Қарты бар елдің қазынасы бар. Петропавлда жалғыз басты жарымжан жандар мен қарияларды әлеуметті қолдау айлығы жүріп жатыр. Оларға көмек көрсету мақсатында қалалық даму қоры 10 тонна ұн бөліп отыр. Бүгінде қабы 25 килограммды құрайтын қажеттілік мүгедектер мен қарттарға таратылу үстінде. Жергілікті жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің қызметкерлері қарттар мен мүгедектерді әлеуметтік қолдау айлығы басталғалы қаладағы қариялардың есігін қағып тиесілі ұндарын жеткізіп беруге кіріскен. Бүгін олар екінші топ мүгедегі Алтын Есенбекованың шаңырағына бас сұқты. Жалғыз басы нәзік жандыға денсаулығына байланысты дүкеннен ауыр заттарды әкелу қиынға соғатын көрінеді. Сондықтан қыс алдында бір қабынды үйіне әкеліп берген азаматтарға алғысы шексіз. Бастысы сыйлық емес, бүгінгі ұрпақтың бізді ұмытпай қарайлап тұруы, дейді зейін. Облыстың әкімі Сұлтанов Ерік Хамзалына рахметім бар. Бүгін оны кеп дегенде бауырсақты пісіріп, көмпілді өтіп жейім, дүкеннен алмайым. Қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің қызметкерлері келесі кезекте базарлықты 85 жастағы тылардагері Афимия Николаевнаның үйіне жеткізді. Бүгінде жалғыз ұлынан айырылған қарияға қарайласып тұратын әлеуметтік қызметші тағайындалған. Мұның бәріне нәзік жанды дән риза. Приходит, помогает мне. Әлеуметтік қызметші келіп, үйімді жинайды, дәрігерге апарады, азық түлік әкеліп көмектеседі. Кеше дәрігерім келіп, қарттар күнімен құттықтап тексеріп кетті. Назардан тыс қалып жатқан жоқпыз. Бізге қарайласып отырған облыс және қала әкімдеріне білдірер алғысым зор. Облыс орталығында шарапаты мол айлық төңірегінде бұдан өзге де атқарылған шаруалар аз емес. Оказание социальной помощи. Аталған айлық аясында бөлінген 10 тонна ұнды мүгедектермен жалғыз басты зейнеткерлерге таратып жатырмыз. Медициналық әлеметтік мекеме тәрбиеленушілеріне де қол ұшын созып, бір қатарын аралап шықтық. Сондай-ақ 1 қазан күні Қазақтелеком акционерлік қоғамы өз зейнеткерлерімен ардагерлеріне арнап 200 кісілік дастархан жайды. Қаламыздағы барлық Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне ақшалай сыйлық табысталды. Айту керек, бүгінгі күні Петропавлда 40 мыңнан артық зейнеткер, 10 мыңға жуық мүгедек жандар және 134 Ұлы Отан соғысының ардагері тіркелген. Олардың барлығына мемлекет тарапынан бөлінетін тиісті жәрдемақылар мен материалдық көмек түріндегі әлеуметтік төлемдер уақытылы беріліп келеді. Ақбөпе Тәңірберген, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.